Әлемдегі ұшығып бара жатқан эпидемиялық жағдай әр адамды ойлантуы тиіс. Бастысы барлық шектеу шарасын ұстануға әдеттенетін кез келді. Алматылық эпидемиологтар тұрғындарға COVID кезінде күтінуге қатысты кеңестерін беріп отыр. Індетті таратпай барынша сақ жүру үшін не істеу керек? Дәрігерлердің кеңесін әріптесім Жазира Оразқызы тікелей эфирде баяндауға әзір. Жазира, кеш жарық. Жазира, сөз сізде. Қайырлы кеш, Ләйлі. Я, алматылық дәрігерлердің айтуынша, қазір әлем елдерінде індеттің екінші, немесе үшінші толқыны, яғни аурудың өсуі байқалады. Бұған бірден бір себеп халықтың карантиндік режимге жауапсыз және салғырт қарауы дейді мамандар. Эпидемиологтар алда келе жатқан мерекелер қарсаңында шетелге шығуды шектеп, қаладан тыс сапарламаған дұрыс дейді. Егер шығу қажет болса, онда бетперде тағып, әлеуметтік қашықтықты сақтап, яғни карантин талаптарын ұстануды ескертті. Сондай-ақ, дәстүрлі жаңа жылдық кештерден бас тартып, мейрамды отбасында қарсы алуды ұсынып отыр. Жаңа жыл демекші, биыл Алматы әкімдігі шаһарды безендіруге, мерекелік шыршаларға қаражат бөлмейміз деп отыр. Былтырғы шыршалар тәуелсіздік күнінен кейін қайта қалпына келтіріліп орнатылады. Пандемияға байланысты Алматыда ауқымды іс-шараларда болмай және жаңа жылдық от шашу қарастырылмаған. Әкімдіктің мәліметінше, биылғы қаражат негізінен коронавирустық инфекциямен күресуге бағытталып отыр. Ләйлі, мендегі соңғы ақпараттар реті осындай. Рахмет, Жазира. Еске сала өтейін, Алматыдан тікелей қосылған әріптесім Жазира Оразқызы.